Ақтауда тірек қимыл аппараты зақымданған спортшылар арасында волейболдан Қазақстан чемпионаты өтті. Тұрып ойнайтын жағажай волейболынан біріншілік биыл 12-ші рет ұйымдастырылды. Чемпионатта 5 команда өнер көрсетті. Олар Ақтау, Жаңаөзен, Түркістан, Қызылорда, Батыс Қазақстан облысынан келді. 2 күнге жалғасқан жарыс барысында командалар айналмалы әдіс бойынша бір-бірімен ойнап шықты. Жарыс қорытындысында алаң иелері Ақтау бірінші, ал Түркістан облысының құрамасы екінші болса, үздік үштікті қызылордалықтар қорытындылады. Үш команда келмей қалды. Бұрын 8 команда болатын осы Қазақстан чемпионатына. Биыл енді паралимпиада ойындары бар, олимпиада ойындары бар, қаражатқа байланысты сол келе алмай қалды. Бірақ енді жылда осында Ақтауда өтеді бізде. 4 адам ойнайды. Алаңда шоу, біреуі запасной. Бізде енді анау кейде протезін құлады, кейде қолдарын жарақат алады. Сондықтан бізде кішкене алмасып тұрады. Сау адамдар 2 адам ойнайды, замены жоқ оларда. Бізде енді кішкене қиындау, сондықтан біз енді көрдіңіз, қол жоқ, аяқ жоқ, кис жоқ, сондықтан.